Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 17-ші дәрісіміз қашықтықтан оқыту. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталатын боламыз. Қашықтықтан оқытылатын сабақты ұйымдастыруда педагогқа қойылатын талаптар, қашықтықтан оқытылатын сабақты өткізуге қойылатын талаптар, қашықтықтан оқытылатын сабақ және оның түрлері, қашықтықтан оқытылатын сабақты әзірлеу алгоритмі. Қашықтықтан оқытылатын сабақты ұйымдастыруда педагогқа қойылатын талаптар. Бірінші қадам – техникалық даярлықты қамтамасыз ету және жұмыс орнын даярлау. Яғни алдымен ол педагогта дербес компьютердің болуы қажет. Сымды немесе сымсыз кең жолақты интернетке қосу, яғни 3G немесе LG болуы керек. Үшіншіден – динамика және микрофон. Кірістірілген немесе USB немесе сымсыз Bluetooth болуы шарт. Төртіншіден жұмыс ахуалын жасайды. Сабақты өткізген кезде бөлмедегі тыныштықты сақтау қажет. Бесіншіден веб-камераның қамту аймағын тексереді, яғни көрсету аймағына артық заттардың түспегеніне көз жеткізуі, отбасы мүшелері, шашылған заттар және тағы да басқалары. Және алтыншыдан веб-камера немесе HD веб-камера. Кірістірілген немесе USB HD камера, немесе бейне қармау картасы бар HD бейне камера. Интернет желісіне қамтумен қосылған iOS немесе Android-тегі мобильді құрылғының болуы шарт, яғни смартфон немесе планшет. Қашықтықтан оқытылатын сабақты ұйымдастыруда педагогқа қойылатын талаптар. Екінші қадам – педагогтың беделі және жүйелілік әдепті сақтауы. Яғни педагог біріншіден мұғалімнің сыртқы келбеті ұқыпты болуы керек, киімнің классикалық қатаң нұсқасына мән беру керек. Екіншіден дауыс ырғағын алдын ала жаттықтырады, яғни дауысы белгілі бір тонменен естілуі керек. Үшіншіден виртуалды ортада оң психологиялық ахуалды қамтамасыз етуі қажет. Қашықтан оқытылатын сабақты ұйымдастыруда педагогқа қойылатын талаптар әр түрлі мультимедиалық технологиялар арқылы оқу процесіне қатысушылардың бір-бірімен интерактивті өзара әрекеттестігі кезінде мұғалім келесі мәселеге назар аудару керек. Бірінші – сөз. Яғни, сөз тіл нормасына сәйкес болу керек. Сөйлеу әдебіне көңіл аудару керек. Мәнсіздігі, тіл тазалығы, мәнерлілігі. Екіншіден мәтін. Мәтінді жаттамаңыз. Мұғалім пән бойынша нақты материалдарды жақсы білу керек. Экранда, яғни слайдта, мәтіннің ең маңызды ойларын бейнелеу және жаңа материалды түсіндіру үшін инфографиканы, иллюстрацияларды пайдалану керек. Егер 5 минуттық бейне жазғыңыз келсе, онда сіздегі ақпарат кемінде 10-15 минут болуы тиіс. Одан кейін келесі, яғни қол, қимыл әрекетіңізді қадағалаңыз. Қолдар сіздің сөзіңіздің, дауыс ырғағыңыздың қосымша құралы болып табылады, және олар сөйлеумен синхронды түрде жасалуы керек. Төртіншіден жігерлік, көп күш жігер қажет, яғни қажырлы болуға тырысыңыз. Сөйлегенде дағдылы сұхбаттасуға қарағанда дауыс ырғағының құралдарын көбірек пайдаланыңыз. Және бесіншіден көзқарас. Виртуалды ортада экран алдындағы оқушыға назар аударуды үйреніңіз. Қашықтықтан оқытылатын сабақты өткізуге қойылатын талаптар. Қашықтықтан оқытудың негізгі параметрі интернет желісіне қосу мүмкіндігі немесе нақты болуы, сондай-ақ қосу жылдамдығының сапасы жергілікті жерге, яғни қала, ауыл, интернет желісімен қамту аймағына егер бұл ұтқырлықпен байланысты болса, байланысты болу керек. Қашықтықтан оқытылатын сабаққа даярлық кезінде офлайн немесе онлайн режимде өткізу нысанын қарастыру қажет. Екіншіден, қашықтықтан оқытылатын сабақ алдын ала жасалған сабақ кестесі бойынша жүргізіледі. Қашықтықтан оқытылатын сабақты мына жағдайларды бастауға болады. Біріншіден, егер мұғалім виртуалды сыныпта болғанда, мұғалім оқушымен жедел байланыс, яғни чат, скайп, ішкі хабарламамен байланысу, телефон, сондай жағдай үшін барлық мүмкіндікті пайдаланғанда, мұғалім хабарлар алмасу үшін сабақтың басында
мәтіндік хабарды мынадай формалда жолдағанда, яғни оқушының аты жөні сабақ. Келесі, мұғалім сабақтың басында оқушымен байланысты ұйымдастырады. Сабақтың мақсатын және оның өткізу жоспарын жариялайды. Оқушыны онлайндық байланысқа қатысуға шақырады. Сабақтың аяқталу сәтін мұғалім белгілейді. Сабақ барысында таңдалған формаға тәуелсіз мұғалім әрдайым сыныпта болады. Және жедел онлайндық байланысқа қатысу үшін қолжетімді бағдарламалар қолдану қажет. Яғни чат, скайп және тағы басқалары. Және оқушы виртуалдық сыныпта болмаған жағдайда мұғалім оның болмау себебін анықтауға тырысады. Және оқушының сабаққа қатыспағандығы туралы оқу ісінің меңгерушісіне хабарлайды. Қашықтықтан оқытылатын сабақты өткізуге қойылатын талаптар. Сабақ материалдарының резервті көшірмесі болуы тиіс. Оқу процесіне қатысушылармен араласу үшін артық почта жәшігі болуы қажет. Қашықтан оқытылатын сабақтың мазмұнына қойылатын талаптарына дай. Яғни кескіні рұқсат етілген форматтар, яғни JPEG, JPG, PNG, SVG, GIF түрінде форматтар. Файлдың көлемі 100 мегабайтқа жуық болу керек. Аудио жазбалар MP3, WAV форматта. Файлдың көлемі 100 мегабайтқа жуық болу керек. Бейне жазбалар MP4, яғни MP4, MOV. Ал файлдың көлемі 200 мегабайтқа жуық. Және бейне жазбаның ұзындығы 10 минутқа жуық болу керек. Текстік тапсырмалар, тесттік тапсырмалар Google формада, Kahoot, Socrative және тағы да басқа да веб-сервистерде құрастырылады және редакцияланады. Хабарларды жедел алмасу үшін мұғалім мен оқушының арасындағы виртуалды байланыс кезінде қойылатын техникалық талаптар, яғни WhatsApp, Telegram, тағы да басқа да әлеуметтік желілер. Топтық чатты құру, яғни әр сынып өзінің чаты құрылу керек. Ыңғайлылық үшін құжаттарды беру, яғни 100 мегабайттық, фотолар мысалға 20 мегабайттық, бейнелер 64 мегабайттық, аудио материалдар және басқалар. Бейне және аудио қоңыраулар бір уақытта 8-ден аспайтын бейне қоңырау жасауға болады. Мәліметтердің шифрлануы қолданылады, яғни қауіпсіздік үшін. Қашықтан оқытылатын сабақ және олардың түрлері. Қашықтан оқытылатын сабақ белгілі бір уақыт аралығында қашықтықтан сабақты ұйымдастырудың формасы, мұнда мұғалім оқушыларға оқылатын материалды негіздерін меңгеру, тәрбиелеу және шығармашылық қабілеттерін дамыту мақсатында олардың жеке және топтық іс-әрекеттерін басқарады. Қашықтықтан оқытылатын сабақ оқушылардың өзіндік жұмыс жасау принципіне негізделген. Қашықтан оқытылатын сабақтың түрлері не байқап тұрғаныңыздай, яғни онлайн форматта, офлайн форматта. Қашықтан оқытылатын сабақта оқушылар интерактивтік сабақтарды алдын ала орналастырылған арнайы интернет платформалардан алады. Яғни мұғалім оқушының жұмысын үйлестіреді, оқушылармен кер байланыс өткізеді және оқыту нәтижелерін бақылайды. Тікелей хабар тарату режимінде теледидар немесе радио бағдарламалар арқылы жүзеге асырылатын қашықтан оқытылатын сабақ. Яғни мұғалім өзіндік жұмысты орындалуын бақылау және бағалау мақсатында телесабақты көргеннен кейін жанама түрде оқушымен өзара әрекеттеседі. Қашықтан оқытылатын сабақты әзірлеу алгоритмі. Оқушылардың жас ерекшеліктерін ескере отырып, орта білім берудің үлгілік оқу бағдарламаларына сәйкес қашықтан оқытылатын сабақ тақырыбын айқындау. Бірінші, қашықтан оқытылатын сабақтың типі таңдалады. Яғни жаңа сабақты түсіндіру, жаңа материалды бекіту, өзіндік жұмыс, рефлексия және кері байланыс, онлайн тестілеу, виртуалды зертханалық жұмыстар және тағы басқа. Екіншіден, ұсынылатын қашықтан оқытылатын сабақтың құрылымы мен мазмұны. Яғни пәні, сыныбы, бөлімнің тақырыбы, сабақтың нөмірі, тақырыбы, сабақтың мақсаттары, оқу бағдарламасының ұзақ мерзімді жоспарына сәйкес оқу мақсаты бойынша жазылады, оқушыға бағытталады. Сабақтың мақсаты 1-2-ден аспайтын етіп алыну қажет.
Үшіншіден, сабақтың кезеңдері сабақтың типіне және пайдаланылатын оқу әдістеріне сәйкес құрылады. Сабақты әзірлеу кезінде қолданылатын әдістер зерттеушілік тәсіл, тілді оқытудағы коммуникативтік тәсіл, функционалдық сауаттылықты дамыту тәсілі, проблемалық оқыту тәсілі, жобалық тәсіл, белсенді және интерактивті оқыту тәсілдері, сыни ойлауды дамыту әдісі және тағы басқа. Және жаңа материалды түсіндіру оқушының жеке жас ерекшеліктері мен пән ерекшеліктерін ескере отырып, интернет платформаларын таңдау. Яғни ұсынылатын сервистер қазіргі таңда 1-4 сыныптар үшін Zoom, Google Classroom немесе Microsoft Teams, күнделік кезет, білімлен тағы да басқа, ал 5-11 сыныптар үшін Discord, YouTube, Skype сабақ.кз, iTube.кз, Дарын онлайн.кз, білімленд.кз, күнделік.кз платформалары. Қашықтан оқытылатын сабақты әзірлеу кезінде тағы да келесі жаңа материалды бекіту. Өзіндік жұмыстарды орындау бойынша іс-әрекет түрлері, тапсырма, нұсқаулықтар мен түсініктемелер, сабақ тақырыбын ашу үшін сұрақ-жауаптар, тапсырмалар көрсетілген платформалар мен қосымшаларды пайдалану арқылы ұсынылады. 3-3 жас ерекшеліктерін еске отырып, орындалатын өзіндік жұмыстар, яғни қосымша электронды оқулықтар, бейне сабақтар және тағы да басқалар ұсынылады. Оқу тапсырмасы мен нұсқаулық, оқу тапсырмасын орындау жөніндегі қысқаша нұсқаулықтар беріледі. Рефлексия кер байланыс, яғни біріншіден электронды журнал арқылы, яғни күнделік кезет, білімленд кезет, мектеп еду кезет, екіншіден қағаз түрінде жеткізу, электрондық почта арқылы жеткізу, немесе басқа да әлеуметтік желілер, яғни WhatsApp, Twitter, Instagram арқылы жеткізуге болады. Келесі, сабақты жоспарлау кезінде санитарлық гигиеналық талаптарға сәйкес компьютер мен білім алушы жұмысының уақыты мен ұзақтығын бөлім маңызды процесс болып табылады. Яғни бірінші сыныптар үшін ол 10 минутты құраса, екінші 5-ші сыныптарға 15 минут, 6-7 сыныптарға 20 минут, 8-9 сыныптарға 25 минут, және 10-11 сыныптарда 30 минут. Санитарлық гигиеналық талаптарға сәйкес, 1-11 сыныптарға арналған қашықтан оқытылатын сабақтардың технологиялық карталары төмендегідей. Бекіту сұрақтары. Қашықтан оқытылатын сабақты ұйымдастыруда педагог қандай талаптар қойылады? Қашықтан оқытылатын сабақты өткізуге қандай талаптар қойылады? Қашықтан оқытылатын сабақтың қандай түрлері бар? Және қашықтан оқытылатын сабақты әзірлеу алгоритмі қандай? Қолданылған әдебиеттер.